Әлемнен бірер ақпар. Бүгін палестиналықтар жалпы ұлттық ереуіл жариялайды. Сондықтан батыс жағалауда, Иерусалимде, Газада мектептер, университеттер, мемлекеттік кеңселер, дүкендер жұмысын уақытша доғармақ. Және де қоғамдық көлікте тоқтап жатыр. Осылайша автономия тұрғындары еврей мемлекет туралы заңға қарсылық білдіріп, Израильдің өз ішінде тұратын арабтарға қолдау көрсетіп жатыр. Айта кетсек, биыл шілде айында Кнессет Израильді еврейлердің ғана мемлекеті деп сипаттайтын заң қабылды. Бұл құжат Израильдің 9 миллион тұрғынның 5-тен 1 бөлігін құрайтын 2 миллионға жуық палестиналық арабты қатты ашындырып отыр.